Күйбең тірліктің арқасында отпускаға шығып, күйеуімнің қолына қарап отырмайын деп, жеміс жидек алып сатумен айналысайын деп, базарға шықтым. Саудаға да береке бар демекші, тапқан табысым аздап шай пұлымызға жетіп жатты. Күндердің бір күнінде базарда жұпыны киінген, аяқ-қолы күс-күс, беті аузы ісіген, көгала қойдай көгерген жұпыны киінген апа пайда бола бастады. Сауда сатық жасап жатқан жерге келіп, бөтелке бакалашка жинап кетеді. Садақа қылып, 5-10 теңге берсең жерден жеті қоян тапқандай қуанып кетеді. Құдайдың құдіреті шығар. Оған садақа берген күні саудама береке кіріп, табысым екі еселене түседі. Адамдар сонша қатыгез болып кеткен бе? Қасымдағы саудагер ағайымыз боқтап, айқайлап, қуалап жібереді. Ақсаңдаған кемпір жаман сумкасын арқалап, артына қарамай қаша жөнеледі. Бұндай адамдарға не үшін ақша бересің, қарындасым? Ол қазір ол ақшаңды алып, арақ алып ішеді ғой, деп бұрқ ете қалды ағатайымыз. Адамдардың барлығына еті үйреніп кеткен шығар, білмеймін. Менің көз алдымдан сол апаның жәутеңдеген көзімен аянышты түрі елестеп, түнімен ұйықтай алмай таңды атырдым. Ертесінде ақсаңдаған апа тағы да қасыма келді. Жылы қабақ танытқанынан шығар, бұл жолы ақша емес, алма жесем бола ма қызым, деп қап-қара күз-күз дірілдеген қолдарын созды. Апа, келіңіз, отырыңыз деп орындығымды босатып бердім де, 5-6 алманы пакетке салып бердім. Қуанышы қойнына сыймаған апа, тістерін жоқтығына қарамай, алманы қышырлата бірінің артынан бірін жей бастады. Бұл жолы мен батылдық танытып сұрақтарымды қоя бастадым. Апау, бала шақаларыңыз қайда? Олар не үшін сізге көмектеспейді? Деп едім. Апамыз әңгімесін үтір нүктесімен тоқтамай айта бастады. Ауылда ата-әжелеріміздің әңгіме ертегісін тыңдап өскенмен апаның аузына кіріп кете жаздадым. Қызым, мен сондай қақбас қара кемпір болып туылды дейсің бе? Мен де сен сияқты жап-жас, жінтіктей әдемі қыз болдым. Ауылдың мен деген тепсе темір үзетін жігіттер артымнан жүгірді. Бір үйдің жан дегенде жалғыз қызы болғандықтан не кием, не ішем демедім. Бой жеткен кезімде көрші ауылдан көптеген жігіттердің әке-шешесі құда түсіп келе бастады. Жүрекке әмір жүремі демекші, амен болса, ауылымыздың сиырын бағатын Тәжікистандан көшіп келген тәжік кісінің Ильхом деген баласына ғашық болып, ешкімге білгізбей кездесіп жүрдім. Оның мөлдіреген қап-қара көздері, қайқайған кірпіктерімен оянқы нұрлы жүзі бірден жүрегімді жаулап алды. Ұзын сөздің қысқасы, түн ішінде екеуміз жасырын жиі кездесіп жүріп, ұлы сөздің ұяты жоқ демекші, жұпты болып қалдым. Оны естіген әке-шешем үзілді-кесілді қарсы шығып, баланы алдыртмақшы болып еді. Ильхон екеуміз түн ішінде қалаға қашып, квартираға жалдап тұра бастадық. Оны естіген ауылдастарымыз Ильхонның әке-шешесіне маза бермей, қыспаққа алып, берекесін қашырғандықтан артымыздан көп ұзамай олар да жалдамалы пәтерімізге көшіп келді. Ильхон екеуміз некемізді қиып, ерлі-зайыпты болып, әке-шешесімен бірге тұра бастадық. Қалаға келіп, ақша жағынан қатты қинала бастадық. Жығылғанға жұдырық демекші, енемді көп ұзамай айықпас дертке шалдығып қайтыс болды. Күндеріміз зымырап өте берді. Күйеуім токсикозым ұстап қосып жүрген кезімде қалаған жеміс жидектерім, дәрумендерімді алып бере алмады. Әйтеуір, өлместің күнін көріп жаттық. Ауылдың малын бағып жүрген қайнатама қаладан жұмыс табыла қоймады.
Күйеуім разнорабочий болып жұмыс істеп, пәтердің ақысын төлеп, артылғанына аздап азық-түлік алып келіп, өлместің күнін көріп жүрдік. Анау-мынау дегенше, ол бала босанып, жағдайымыз одан да төмендей түсті. Жетпеген қу дүниенің кесірінен күніге ұрыс жаңжал болып, үйіміздің берекесі қашып, көзді ашып жұмғанша, баламызды да бір жасқа келді. Әке-шешемді сағынып жүрдім. Олар менден бас тартып, менімен мүлдем араласуды да қойды. Немерелі болғанда мені кешіретін шығар деп ойласам, немересін де керек қылған жоқ. Таныс тамырларды қосып жатып, күйеуімді вахтовый жұмысқа кіргізіп, өзім де мектепке еден жуушы болып орналастым. Жағдайымыз дұрысталып, өзімнің әйел екенімді ұмытқан мен аздап көңіл бөліп, киім алып, шаш таразға барып қарай бастадым. Адамдың көркі шүпірек демекші, айналамдағы жап-жас жігіттердің көбісі қылмыңдай бастады. Айналайын, бойдақ емеспін, күйеуім, бала шақам бар деп зорға құтылам. Мектептің директоры да ерекше назар аударып, не болса соны сылтаулатып, кабинетіне шақыра беретін болды. Жағдайымды сұрап, отбасым туралы көптеген сұрақтарын қойып бастады. Өзің жап-жас ап-әдемі келіншексің, саған еден жуған жараспайды. Мен саған басқа жұмыс қарастырып жүрмін. Саған ақшалай да көмектесе аламын деп қолыма тартып, құшақтамақшы болып еді. Оны бір күшімен итеріп тастап, кабинеттен жүгіріп шықтым. Ыза болғаным сонша, үйіме дейін еңкілдеп жылап бардым. Ертесі күні түк болмағандай жұмысқа шығып, еденді жуып жүре бердім. Мектептің директорын көрмегендей кейіп танытып, аммандасуды да қойдым. Ашуға булыққан ол мені тағы кабинетіне шақырып, ертеңден бастап боссың, сенің орныңдағы қыз декреттік демалысы аяқтап жұмысқа шықмақшы деп суық қарады. Егерде менің ұсынысыма көніп, менімен жасырын кездесетін болсаң, сені көмекші етіп аламын. Көнбесең, өз еркің өзіңде деді. Осылайша мен директордың қоршағына айналып, оның арам ақшасына күнімді көріп жүрдім. Есектің жүгі жеңіл болса, жаталақ болады демекші, күйеуім вахтада болғанда, ол мені үйіме дейін көлігімен жеткізіп келуін әдетке айналдырды. Қымбат сыйлықтары, ақшасымен көңілімді аулады. Көптен бері мұндай өмірді көрмеген мен сайтанның арбауына айналып кете бердім. Үйімдің тірлігін істегім келмей, тәтті тамақтарды жасауды да қойдым. Өтіріктің құйрығы бір тұтам демекші, бір күні жұмыста табель толтырып отырсам, айқай-шумен кабинетке келген бір сары келіншек бірден шашыма жабысып жұла бастады. Салдақы неме, көрсетемін саға біреудің байымен анпей-жанпей болғаныңды деп кеудеме жабысып жұлқылай бастады. Ол әйелді қарауылдардың көмегімен зорға далаға шығарды. Осылайша ұяттан жерге кіріп қара бет болып жұмыстан айрылдым. Аяқ қолым дірілдеп, бетім бозарып үйге келгенімде күйеуім түрімді көріп уайымдап, аяқ қолымды уқалап, шайымды беріп, тамақ жасап, баламды қарап шықты. Күйеуімді алдында өзімді кінәлі сезіп, өксігімді баса алмай, еңіреп жылап жібердім. Бұл күндерді жайлап ұмытыла бастады. Бір ай уақыт өткеннен кейін директор әдетіне басып, телефоныма тынбай звондады. Қоңырауына жауап бермей қойып едім, күйеуіме барын айтып берем деп қорқытып SMS жазып жіберіпті. Екеуміз жолыққанда, ол маған мені тастап кетпе, мен сені ұмыта алмай қойдым, сенсіз өмір сүре алмаймын, кездесіп тұрайық, жағдайыңды жасаймын, ақшадан қиналмай. Я, жағдайыңды жасаймын, ақшадан қиналмайтын боларсың. Тастасаң, күйеуіңе барлығын айтып беремін деп қорқытты. Бір рет от басқанмен, екінші рет от басып, онымен қайтадан аптасына 2 рет кездесіп тұрдым.
Күйеуім вахтаға кеткенде ақылынан адасқан директорым телефон алмасам үйіме келіп машинасын пепелдетіп кетпейді. Күндігідей сылтау айтып, баланы садиктен алып келейін ата деп шығып кетіп едім. Қайынатам күдіктеніп аңдаған болар. Машинаның ішінде аймаласып отырған жерімізден ұстап алды. Айқайға саламы деп ойлап едім. Ол жай ғана Алла жазаларыңды берсін деп тарс бұрылып кетті да қалды. Атам менімен мүлдем сөйлеспейді. Ермегі немересі ат болады, көтереді, аймалайды. Күн шықса тез батып, күйеуімнің де вахтадан келетін күні жақындап, атам барлығын төкпей шашып айтып берсе не істеймін деп ұйқысыз күндерді өткіздім. Онсыз да балам мен күйеуімден басқа ешкімім жоқ еді. Ол да менден бас тартса, қалай өмір сүремін деген үреймен ұйқымнан шошып оянатын да болдым. Күн санап күйеуімді күтіп жүрген мен, келетін күні жақындаған сайын қуана қоймадым. Үйді жинап жүріп шкафтардан тышқанын өлтіретін дәріні тауып алдым да, шайтанның арбауымен атамды осы дәрімен улап өлтірмекші болдым. Түскі ас ішетін кезде атамның кесесіне тамағын қойып, дәріні салдым да, үндемей даланы сыпырып жүре бердім. Үйге келсем, тамақ кеседегі тамақ жоқ. Атам газет оқып отыр. Жүгіріп ойнап жүрген балам пысылдап оқтап жатыр. Уақыт зымырап өте берді. Балам ұйқыдан тұра қоймады. Жүрегім бір нәрсені сезгендей, ұлымның қасына жүгіріп барып қолыма көтермекші болып едім. Денесі оттай ыстық баламның ес-түссіз жатқанын көріп, аяқ қолым дірілдеп есімен танып қала жаздадым. Шыңғырып жерді тепкілеп, баламды қалай жұлқылап жатқанымды білмеймін. Есімді біраз жинап алдым да, телефонымды іздеп жедел жәрдемін шақырдым. Қайын атам тамақ ішіп бастағанда мойнына асылып, бір елі қасынан кетпейтін. Балам, атау, мен дешейін деп қасына барса керек. Немересін өз жанынан артық көрген қайнатам оған бар тамағын құйып беріп, тамағын ашқарақтанып жеп жатқан балама қарап сүйсініп отырған болар. Шыңғырған дауысымды естіген атам баламды қолыман жұлып алды да шешіндіріп аяқ қолын уқалай бастады. Жарты сағат өткенде жедел жәрдем келіп балам екеумізді ауруханаға алып кетті. Дәрігер есінен танған, улы затқа уланған деп диагноз қойып, баламды реанимация бөліміне алып келді. Өмірімді мәні болған балам 3 сааттай өмір мен өлімнің ортасында арпаласып, жалған дүние менен қош айтысып кете берді. Лағнет атқыр дүние-ай, қу дүниеге қызығып, баламдың тәтті қылықтарына тоймай отырған кезімізде балапанымызды 3 жасында жер қойнына тапсырдық. Анашым, мені не үшін улап өлтірдің? Мені не жазығым бар еді? Не жаздым саған? Мен қара түнекте қап-қара топырақты жамылып жатқым келмейді. Мен әлі тым кішкентаймын ғой. Не үшін жалғыз тастап кеттің деген дауысы құлағыма естеліп, күндіз күлкімнен, түнде ұйқымнан айрылып, 20 жыл тірі өліктің кейпіне еніп, өзімді өзім кешіре алмай, балам менен қауышатын күнді асығып жүрмін. Алла жазамды бергір. Осылайша мен өз күнәмдің жазасын тартып, жүрегімдің түбінен жұлып алғандай, ажалдың алдында бойсұндым да, жазамды алайын деп, қайынатамды улайын деп берген дарымнан өз баламды өлтіргенімді мойындап, 20 жыл бас бостандығымнан ажырадым.
Өлейін десем жан татты, кірейін десем жер қатты демекші. Ішкенім ірің, жегенім желең болып өлместің күнін көріп, жүрген жоқпын ба қызым деп. Бір күрсініп алған арамыз өксігін баса алмай жылап алды да, дорбасын көтерген бойынша жолына түсті. Өміріміздің 12 күні қараңғы, 12 күні жарық демекші, біз өз өміріміздің суретшісіміз. Сондықтан да шайтандың арбауында емес, Алланың әмірімен өмірімізді сүріп, ешкімнің ала жібін аттамай, қамшының ұшындай ғана қысқа өмірімізді игі істерге арнап, 5 уақыт намазымызды оқып, Құдайға құлшылығымызды жасайық ағайын.